Өрме төс, бұжы, басқарын, қарын бүрме сияқты тағамдардың қазақ дастарханынан көрінбе кеткен рас. Осы ретте көрінгенімен түйгені көл дария сырбойлы қаналар қауымы ұлттық асауқаттың жасалы жолдарын үйретуден жалыққан емес. Қызылордалық батагөй ақсақалдар болса, түлікті жіліктеуімен табақ тарту тәртібін әрқашан жас ұрпақ жадына сіңіріп келеді. Қазақи тағылымды жаңғыртуда әсіресе Жалағаш ауданының аға буыны белсенді. Әр жыр жоралғының тарихына саяхат жасалған Жалағаштағы шара жөнінде тілші бейнематериал. Жалағаш кентінде былтыр пайдалануға берілген индустриалды аграрлық колледжінің 50 орындық жатақханасында игі шаралар жиі ұйымдастырылады. Колледж оқушылары бүгін мал союдан бастап, дастарханға қойылғанға дейінгі жөн-жобаның барлығына қанықты. Мәселен, көнекөз қариялар мен қадірлі меймандарға тартылатын бас табаққа жамбас, ортаншылық белдеме, сүбе қабырға, жылқы етінен қазы қарта жалжая салынады. Екінші табаққа ортаншылық, кәрішілік солар салынады. Үшінші табаққа кәделісі бұл қыз бен келіншектерге тартылатын табақ. Бұл жерде асық жілік міндеттерде салынады. Төртіншіге жауырындар салынады. Екеуден. Ал бесінші жаңа қол жілік салынады. Омыртқа, қабырға. Ол барлығына міндеттерде қосылады 12-ден. Қазір біздің ер балаларымыз ауылда тұрса да мал союды білмейді. Малдың құрылыстарын білмейді, жіліктерін ажырата білмейді. Сондықтан бүгін енді азанғы уақытта малды сойып, оны реп, оны жіліктеп, қақтап, табаққа салу, оны табаққа тарту, осының барлығын ауыл ақсақалының үлкен көмегіменен осы нәрсені де үйреттік. Ауылда тұрса да құрт жаюды білмейтін, күбі пісуді білмейтін қыз балалар да бар екен. Енді ол жасырын емес. Құрт жаю, ірімшік қайнату, қазір уақытта қазір ірімшіктің сар суына баяғыда оны да тастамаған, оны да пайдаланған, оған қазір бізде салманан деген тағам жасап үйретіп жатырмыз. Бұрымды арулар қолынан шыққан бұжы шекке тығылып, қазып ішіндес болып жасалады. Бірақ еті майдаланып туралғасын тіске жұмсақ. Сонда қазақ мәзіріне қайта оралған қарын бүрменің де дәмі түлі үйреді, әрі тойымды. Қойдың қарын, ішек қарын өкпе бауырынан дайындалатын тағам. Мынандай қып салып, 3 сағат аузын тігеміз қарынның, сосын 3 сағат қайнатамыз. Ұлттық тағамдар мен салт-дәстүр жаңғырған шарада Тарлан тарих тағылымы өлкетану жобасы бойынша аға ұрпақтың кеңестері біздің болашақ рухани байлығымыз тақырыбында өнегелі әңгімелер тиегі ағытылды. Сондай-ақ ауылдың алты ауызы айтылды. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтмамбетов, Қызылорда облысы, Хабар 24.